Майя Манезе, Светлана Подобедова, Зульфия Чиншанло бастаған спортшы қыздарымыз Азияда ойындарынан қоржынға алтын мен күмісті салып келгенде елінде оларда ауыр спорт түрлерімен шұғылданатын қыздарды мемлекет қаржыландырмасын деген мәслихат депутаттарының тосын бастамасы күтіп тұрды. Қалық қалауыларының айтуларынша ауыр зілтемірді көтеріп, бокспен шұғылдану бұл әйел затына тән спорт түрі емес. Табиғаты нәзік болса да, бүтінде Қазақстан жұртшылығын қуанышқа бөліп, сона Гуаншода тұғыр биігінен көрінген қыздарымыз Майя Манеза, Светлана Подобедова және Зульфия Чиншанлоның жетістіктеріне Алматы облысының бір топ мәслихаттары әсте қуана қоймағандай. Еліміз батыр қыздарын шоқ күлдермен қарсы алып жатқанда, халық қалаулары ауыр атлетика, бокс және регби сынды спорт түрлерімен шұғылданатын қыздарға мемлекет қаржы бөлуді доғару қажет деген уәж айтып отыр. Ол менің ойым ғой, бүткіл халықтың ойы емес. Сондықтан олар жеңіл атлетикамен шұғылданады, волейболмен, суда жүзумен. Ал енді мысалы штанга көтеру, футбол теуіп, бокс ойнап, енді мен жанымда ашиды. Қазір спортшылар мен депутаттар арасында осы мәселеге қатысты үлкен тартыс туындағандай. Тіпті бұл жөнінде депутаттар жергілікті газеттердің біріне үлкен көлемдегі мақалада жариялапты. Онда қыздардың ішкі ағзасы өзгеріп, дауыстары жуандап, бет әлпеттері дөрекілен, бала тууға қабілетсіз күйге ұшырайтыны жазылған. Тіпті қызды қызымен, ауыр спорт түрімен айналысатын қыздар еркек кейпіне де енеді делінген. Ал бапкерлер болса, бұл мақаланы қара пиарға бағалайды. Наш аким. Женіспен оралған спортшыларымызды әкімнің өзі құттықтап, чемпиондарымызға өз сыйында беріп жатушы еді. Енді міне мынадай жағдай туындап отыр. Менің ойымша олар осылай өз аттарын шығармақшы. Спортшылардың ісіне кіріскенше халықтың жағдайын түземей ме? Газ, су деген мәселелер толып жатыр ғой. Ал депутаттардың бұндай бастамасына қатысты спортшы қыздардың өздерін сөзге тарттық. Нет, я думаю, что это не так, потому что на ауырда болсын, бұл спорт түрімен шұғылданып келе жатқаныма 9-10 жылдың көлемі болды. Және денсаулығыма пайдасы тимесе, кесірі болған жоқ. Ешқандай жермеде артық шаш өсіп жатқан жоқ. Тіпті өзге әйелдер сияқты қалыпты жағдайда бала да тудым. Қазір қызым бар. Я уже лет 15 тренируюсь. Спортта жүргеніме 15 жыл. Осы уақыт аралығында бірде-бір денсаулығыма байланысты қиналып көрмеппін. Екі балам бар. Мақалада айтылғандай, ағзамда басқа жерімде өзгерген жоқ. Осылай деген спортшы қыздарымыз қанша жерден депутаттар тыйым салса да, мейлі қажетті қаржы бөлінбесе де көңілі қалаған спорттарынан айнымайтындықтарын жеткізді. Сондықтан халық қалаулылары қыздарымыздың таңдауын ескерген абзал. Құралай Пионер, Айдар Хажымыратов, Алмас Бестенбек, Финформ бюро, Алматы облысы.